Сәлеметсіздер, эфирде жаңалықтар, студияда Мөлдір Доспаева. Алда көретіндеріңіз. Елордаға Си Цзиньпин келді. Қытай төрағасының мемлекеттік сапарынан не күтеміз? Әлемдегі ең беделді рухани көшбасшылардың басы қосылып диалог алаңы ашылды. Тұрғын үйді басқарудың жаңа нұсқасына көшу оңай болмай тұр. Түйткілді шешудің қандай амалдары бар? Бүгін Қытай Халық Республикасының төрағасы Си Цзиньпин елімізге мемлекеттік сапармен келді. Бұл Қытай басшысының пандемия басталғалы алғашқы шетелдік сапары. Мәртебелі қонақты президент Қасым-Жомарт Тоқаев елорда әуежайында қарсы алды. Бұдан кейін ақордада екі ел басшылары кеңейтілген құрамда келіссөз өткізіп, сауда экономикалық инвестициялық ынтымақтастықты талқылады. Тараптар көлік логистика, азық-түлік өнеркәсібі және ауыл шаруашылығы салалары мен трансшекаралық өзендер мәселесі төңірегінде пікір алмасты. Келіссөздерден соң екі ел арасындағы дипломатиялық қатынастардың 30 жылдығына орай бірлескен мәлімдемелерге қол қойылды. Сондай-ақ президент бұл қарым-қатынастардың жаңа алтын 30 жылдығының басталғанын білдіреді деді Қасым Жомарт Тоқаев. Ынтымақтастықты дамытуға қосқан айрықша үлесі үшін Си Цзиньпинді алтын қыран орденімен де марапаттады. Жаһандық алаң ашық. Бүгін бас қаламыз әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшыларын қабылдады. Мақсат біреу – халықаралық қауымдастықты достыққа шақыру. Қалыптасқан түйткілдерді тарқатудың жолын іздеу, жаңа қатерлердің алдын алу. Мұндай кең құрамдағы алқалы жиын осымен 7-ші рет өтуде. Бұл жолы 50 елден 100-ден астам делегат жиналды. Ал съез жұмысын шетелдік 70-ден астам бұқаралық ақпарат құралы әлемге таратып жатыр. Әлемдік және дәстүрлі діндердің көшбасшылары, олардың әлем халқына бұйрық беретіндей құзыреті жоқ, дегенмен құндылықтарды дәріптеп, адасқандарды тура жолға бағыттай алады. Бұл алаң оны қалай іске асыру керектігін айқындайтын орын. Ой бөлісіп, керек кезінде бұдан кейін бірлесіп әрекет етудің жай жапсарда осында пысықталды. Жиынға төрағалық еткен мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев қонақтарға қазақ, орыс және ағылшын тілінде баяндама жасады. Еліміздегі және бүкіл әлемдегі диалог пен ынтымақтастықты нығайту Қазақстан саясатының маңызды бөлігі. В настоящее время в Казахстане в гармонии и согласии живут представители более 100 этносов. Свободно действует около 4000 религиозных объединений, представляющих 18 конфессий. Біз мұны еліміздің баға жетпес байлығы және бірегей артықшылығы деп санаймыз. Қазіргі күрделі кезеңде дін басшылардың бір үстел басында жиналуы айрықша маңызды. Олар тек жиналып қана қойған жоқ, бір қатар мәселені атап, тіл табысуға болатын тұстарды көрсетті. Ватиканның және католик шіркеуінің басшысы Рим папасы Франциск өз сөзінде Абай елімінен үлгі алуды ұсынды. Ешкім бұл дүниеде мәңгі емес, демек оны мағыналы етіп өткізу маңызды. Оны біз қарумен қақтығыстардан емес, дұрыс білім алудан іздейік. Жан тіршілігін рухпен ұштастыру керек. Абай солай айтқан. Зұлымдыққа жол беретіндер дін өкілі бола алмайды, немесе жартылай сенім иесі. Сондай-ақ қонақты қабылдай білейік. Жалпы адамның өзі бұл дүниеде қонақ. Мұны да Абай айтқан. Рим папасының қонақ деп меңзеп тұрғаны әлемдегі босқындардың артуы. Зерттеулерге қарағанда адамзат тарихында дәл қазіргідей босып, елден көшу, кедейшілік деген болған емес. Ол көп жағдайда қолдан жасалуда. Түрлі қақтығыстардан бөлек табиғатқа орасан зиянымызды тигізіп жатырмыз. Дүние жүзіне ортақ диалог қажет. Барлық дін өкілдері осы үшін жұмыс істеуі тиіс. 18-ші ғасырда философтар адам болашақта соғыстың не екенін ұмытады деп болжаған. Сол кездегі қоғамның дамуына қарап айтқандары ғой. Қазір бәрі керісінше болды. Демек, дін басшыларының арасында диалог дұрыс жолға қойылмаған. Біз елге әр саланың өкіліне қандай насихат, уағыз айтуымыз керек. Соны саралай білейік. Бұған қатысты басқа баяндамашылар да өз пікірлерін білдірді. Жалпы дінаралық диалог мүлдем жоқ деуге болмайды. Өзара түсіністік, сыйластық, өзіндік қолдау қалыптасқан. Енді соны дамыта түсу маңызды. Айтпақшы, осы жолда дараланған бірқатар делегат бүгін арнайы төс белгілермен марапатталды.
Съездің ертеңгі күн тәртібі 4 алаңнан тұрады. Оларда рухани адамгершілік құндылықтар, бейбітшілік пен келісімді сақтаудағы діннің рөлі, экстремизм мен терроризм мәселелері, әйелдердің әлеуметтік мәртебесі сынды тақырыптар қаузалады. Сондай-ақ бүгін пленарлық отырыстан кейін делегаттар елордадағы туристік нысандарды аралап, түрлі діни орындарда құлшылық шараларына қатысты. Ердәулет Ыбырайұлы, Азамат Саметов, хабар. Қазақстан президенті Ресей мұсылмандары діни басқармасының төрағасы Равиль Гайнуддинмен және Татарстан мұсылмандары діни басқармасының төрағасы Камиль Самигулинмен кездесті. Мемлекет басшысы съездің биік мақсаттары мен міндеттерін ілгерілетуге белсене атсалысқан үшін оларға ризашылығын білдірді. Бұдан кейін президент Сауд Арабиясы корольдігінің ислам істері, уағыз және насихат жөніндегі министрі шейх Абдулатиф пен Абдулазиз Абдрахман Аль-Аш-Шейх пен кездесті. Жүздесуде Қазақстан мен Сауд Арабиясы арасындағы гуманитарлық ынтымақтастықты одан әрі нығайту перспективалары талқыланды. Сонда Қасым Жомарт Тоқаев Мәскеу патриархатының сыртқы шіркеулік байланыстар департаментінің төрағасы Волоколамск митрополиті Антонийді, Қазан және Татарстан митрополиті Кирилді, Астана және Қазақстан митрополиті Александрды қабылдады. Кездесуде Қасым Жомарт Тоқаев Мәскеу және бүкіл Ресей патриархы Кирилге съездің негізгі мақсатын ілгерілетуге жасаған көмегі үшін ерекше алғысын жолдады. Мемлекет басшысы бас Ашкенази раввины Давид Лау мен бас Сафарт раввины Исхак Йосефті қабылдады. Мемлекет басшысы Израиль Қазақстанның таяу шығыстағы маңызды серіктес екенін атап өтті. Сондай-ақ сауда экономикалық іс-әрекеттер жанданып, мәдени-рухани байланыстар дәйекті түрде нығайып келе жатқанын айтты. Қасым Жомарт Тоқаев Американың ірі еврей ұйымдары президенттері конференциясының төрағасы атқарушы орынбасары Малькольм Хонлайнды да қабылдады. Кездесуде діндер мен мәдениеттердің жаһандық диалогын тереңдету мәселелері талқыланды. Хабарын жалғастырамыз. Еліміздегі су қорғау аймақтарында кейбір шаруашылық қызмет түрлері заңсыз жүргізіліп отыр. Экологиялық заңнама талаптарының бұзылуы су қорларының ластануына және азаюына, жерасты сулары деңгейінің төмендеуіне әкеп соғуда. Осындай бірқатар мәселелер еліміздегі су ресурстарының дамуына кедергісін келтіріп отыр, дейді депутаттар. Жағдайдың шиеленісуіне құзыретті органдардың жауапсыздығы мен салғырттығы да өз әсерін тигізіп отыр. Мәжілістің жалпы отырысында премьер-министрге осы мәселе төңірегінде сауал жолданды. Кейбір ашық дерек көздерден алынған мәліметтерге сенсек, Қазводхоз РМК 2021 жылы енгізілуге жоспарланған және бюджеттен құны төленген объектілердің 30% ғана пайдалануға берген. Мониторинг жасалып, нысандардың экология қауіпсіздіктерін тексеру жұмыстарын жүргізсін. Су ресурстар комитетіне еліміздегі су қорларының көлемінді көбейту мақсатында кіші су қойларын салуды қарастырып, жол картасын жасау тапсырылсын. Айтпақшы, бүгін мәжіліс төрағасы Ерлан Қошанов парламент палаталарының бірлескен отырысына шақыру туралы үкімге қол қойды. Отырыс 16 қыркүйекте өтеді. Енді мандатты бір мерзіммен шектейтін өзгеріс президенттікке сайланатын барлық адамдарға тең қолданылуы тиіс. Конституциялық кеңес Қасым Жомарт Тоқаевтың өтініші бойынша осындай шешім қабылдады. Ел астанасының атауын өзгертуге байланысты да негізгі заңға түзетулер енгізіледі. Яғни Нұрсұлтанның қайта Астана болуына қатысты өтініште қабылданды. Еске салсақ, 12 қыркүйекте парламент мәжілісі депутаттарының ұсынысына байланысты президенттің өтініші конституциялық кеңеске жолданған еді. Сонымен алдағы басты саяси додада президент 7 жылға сайланады. Өкілеттігі созылғанмен ол қайта сайлауға түсу құқығынан толықтай айырылады. Бұл өзгеріс қаншалықты орынды екенін елордалық сарапшылар бас қосып талқыға салды. Олар халықаралық тәжірибенің озық мысалдарын саралай келе президенттік институтты реформалау елге оң әсер етеді деген байламға келді. Әрине, Венециялық комиссия бірнеше мәрте қайта-қайта президент лауазымына елену деген ұстанымды мүлдем қолдамайды. Ол негативті, яғни теріс түрде бағаланады ол халықаралық деңгейде. Сол себептен біздің қазір президент тек қана бір мерзімде ғана сайлану керек деген нормамыз, сол осы халықаралық құқыққа, қазіргі замандағы құқыққа толығымен сай болып келеді екен.
Ел бойынша 90%, яғни 42 мыңнан астам көп пәтерлі тұрғыны кондоминиумды басқарудың жаңа формасына көшкелі қашан. Алайда өзіра есе байырсуда әлі күнге дейін қиындықтар туындап жатыр. Себебі пәтер иелері кооперативтерінің жартысына жуығы қаржыны мүлік иелері бірлестіктеріне белгілері келмей отыр. Бүгін осы және өзге де мәселелер Аманат партиялық бақылау комитетінің кезекті отырысында талқыланды. Құрылыс және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық істері комитетінің төрағасы қазір тиісті заңнамаға 97 өзгеріс енгізіп жатқанын айтты. Сондай-ақ ол тұрғын үйді басқарудың жаңа нысанына көшу процесін жеделдету үшін е-шаңырақ ақпараттық жүйесін енгізу ұсынды. Елімізде әйел әкімдер аз емес. Солардың бірінің өмірін Tiger Films кинокомпаниясы фильмге арқау етіп отыр. Алматы облысында түсіріліп жатқан туындының аты да «Әкім әйел». Картина қарапайым ауыл әйел туралы. Мемлекеттік қызмет істеп көрмесе де ауылдың ахуалын жақсы біледі. Өзі күтпеген жерден әкім болады. Сол сәттен бастап күнделікті үйреншікті өмірінде қызықты өзгерістер мен оқиғалар басталады. Әкім әйел фильмінің түсірілім тобы дәстүрге сай картинаның аты жазылған ыдысты шағып, бір-біріне шығармашылық табыс тіледі. Фильм Жетісудың көрікті жерлерінде түсіріліп жатыр. Есік қаласы жанындағы Алмабақта басталған жұмыстың негізгі бөлігі Жаркентке жақын жердегі Қоңырөлең ауылында жалғасады. Оқиға өмірден алынған, ауылда тұратын қарапайым әйелге жерлестері дауыс беріп, әкім етіп сайлайды. Жалпы жеңіл жазылып шықты. Енді комедия тақырыбы болғаннан кейін біз барынша енді киноның заңдылықтарын сценарий жазу барысындағы кейбір өзгеріске ұшырау болмайтын, мысалы өзінің заңдылықтары бар, соны қолдануға тырыстық. Кинодағы әйел бейнесін Нұргүл Мыңғатып ойнайды. Дарынды актриса бұған дейін «Япырай» фильміне және «Хабар» телеарнасынан көрсетілген «Келінжан» сериалына түсіп, ел ықыласына бөленген. Бұл фильмнен кейін мен ойлаймын, көп сұрақ келеді. Неге сіздер әйел адамды ол жағынан көрсеткілеріңіз келді, не айтқыларыңыз келді дегенде. Бірақ та Алла қаласа осы жаңағы фильм шыққаннан кейін адамдар көріп көп нәрсені түсінеді деп ойлаймын. Қазір енді бәрін ашып айтпай қояйын, қызық болмай қалады. Мен ойлаймын, енді осы жақсылықпен басталды ма, осы жақсылықпен аман есен аяқтап халықтың көңілінен орын табады деген ойдамын. Ал фильмнің сценарийін жазған Майра Фазыл. Комедиялық жанрдағы киноға белгілі комик актер Қылышбек Қасымбеков те түседі. Түсірілім бір айға жалғасып, экранға келесі жылы көктемде шығады. Алматы облысы, Сержан Жұмабаев, Хабар, Алматы облысы.